Тараздың 80% жылумен қамтамасыз етіп отырған мекемеден шу шықты. Коммуналдық кәсіпорынның қызметкерлері жалақаны қысқартуға қарсы. Наразы топ, қымбатшылық қысқанда бұл жығылғанға жұдырық болды дейді. Сондықтан жалақыны кемітпей, керісінше 40%-ға өсіруді талап етіп отыр. Ал кәсіпорын басшысының сөзінше, тамыз айында жылу тарататын мекеме тоқтап тұрған. Сондықтан қызметкерлерге сыйақы берілмепті. Жұмысшылардың айтқан 20%-ы сол дейді. Ал жалақыны көтеру әзірге мүмкін емес, себебі бұрынғы басшысы кәсіпорынды қарызға белшесінен батырған. Кредитті қосқанымызды қазір 1 миллиард қарызбыз. Жағдайдың ақшаның жоқтығынан болып тұрған нәрсе ғой. Оғанда бұл 7-8 миллион ақша істеген шешпейтін еді ғой. Уже кредит алатын жер жоқ, уже болдық. Шынын айтайық. Енді бізге ешкім кредит бермейді. Біз уже октябрьдің 6-сында уже алған кредиттің алғашқы траншын 50 миллионы қайтаруымыз керек уже.